Ассаламу алейкум, қадірменді момын мұсылман бауырлар, әлеумет. Алла Тағала баршаларыңызға иншалла осындай жемісті күндерді, имани ислами күндерді көруіміз нәсіп етсін иншалла. Бұл дүнияда өмір жасымыз ұзақ болып иншалла, ертең баршамыз осындай күйде Фирдаус жәннатта кездесуін нәсіп етсін. Міне осыған ұйытқы болып кеткен осы дүниядағы Шәкір ишан бабамызға да иншалла Алла жәннат берсін иншалла. Фирдаустан орын берсін. Осындай ұстаздарды тәрбиелеп иншалла. Мінекей осындай сіздерге ұйымдастырып атқан. Қазір мен осы жерде бір есіме түсіп тұрған сіздерге бір жақсы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хадистерінен айтып берсем деп тұрмын. Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи уассалам бір күні ауырып жатқан кезінде Жабраил амин келеді. Сонда, я достым Жабраил, мен мына дүниені о дүниеге тапсырғанда жер бетіне түсесің ба деп сұрағанда, ей Хабиб, ей Алланың нәбиі, Алланың расулы, Алланың сүйікті құлы болған, сіз кеткеннен кейін не істеймін мен? Дегенмен келемін деді. Бірақ адамдардың ішінен он байлықты алып кетемін деді. Осы байлық бізден кетіп қалайын деп тұрған кезінде міне осындай медреселер ашылып, қазір дін қуатталып қайтып келіп жатыр. Ең бірінші алып кетемін деді Жабраил алейхиссалам, берекені алып кетемін деді. Береке, қараңыздар, ол берекенің кеткенін қайдан білеміз? Мен сіздерге жалпақ тілмен түсіндіріп берейін. Мына уақытысында кеңестің дәуірінде біздің апаларымыз қонақ шақыратын болса, бейшаралар қонақ жай еді сондай. Үйге бір қонақ келсе, 40 береке алып келеді. Біреуін жеп, 39-ын сол үйге қалдырып кетеді деді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам. Қараңыздар, сонда сандықта конфет сақтап отыратын. Ол конфетті алып біреудің басын ұрсаң, жарып қойып алады, тас болып қалады сонша. Сондай қонақ жайымыз, сонда біздің апаларымыз кісі келгенде қоямын деп, кісі келгенде қоятын. Сол өзіміздің басымыздан өтті. Дефицит деген уақыт еді. Сонда дастарханға жай кеп, апа бір конфет бер десең, біреуін беріп қояды. Соны қандай берекемен жейтін едік. Мен бір күні баламды сынадым. Ғибрат алайыншы деп баламды сынап, алдыма бәрін қойдым алдына. Е, балам, мынадан жемейсің мына конфеттен деп едім, балам бүйтіп бүйтіп ақтарды. Әке, мынаның ішінде сникерс жоқ екен ғой деді. Қараңыздар, міне берекені өстіп кетіп атқан біле береміз, бірақ адамға білінбейді бұл. Екінші келемін, адамнан адамға деген мейірбандықты алып кетемін деді. Мейірбандық қалмайды деді. Қазір үлкен ба, кішім ба, ол намаз оқимын дейді, бірақ үлкенге орын бермейді ол. Ол балақ кесумен, сақалды жалбыратумен сенің имандылығың білінбейді. Имандылық жүректе, имандылық кішіпейілдікте, ақсақалдарды құрмет қылуда. Төрт сақалды қой, балақты кесіп тастау білінбейді сенің имандылығың. Осыны ұмытпауымыз керек. Адамнан адамға деген мейірім кетеді деді. Қараңыздар, мейірімнің кеткенін қайдан білеміз? Бұрынғы ақсақалдар жай бәкісін шығарып, құлағыңды кесем деп ойнап айтса, біз жоқ болатын едік сол жерде. Дастарханы. Қазіргі бала құлағын кесем деші, өзіңдікін кесем дейді ол. Мұны өзіңдікін кесем, бірақ бұл да кетіп жатыр. Қараңыз, үшінші келемін деді. Ағайынның ішінен ынтымақ кетіп қалады деді. Ынтымақ қалмайды деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бір күні намазда тұрғанда ерекше жылады, субханалла. Артында тұрған сахабалар, я Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам, бүгінгі жылауыңыз ерекше ғой. Неге сонша ерекше жыладыңыз деп еді. Менің үммәтім аш қалады, жалаңаш қалады, үйсіз күйсіз қалады, басқа дінге өтіп кетеді деп жылап тұрған жоқпын деді. Үммәтімнің ішінде туған ағайындар болады деді. Бір әке бір шешеден шыққан мына жалған дүниеде сасық байлық үшін бір-бірінің бетін көрмей кетемін жылап тұрмын деді. Міне ол да келді ағайындар. Бір-бірін атып атқан ағайындар бар. Дүние үшін Құдай сақтасын. Боқ дүние қалады ағайындар. Дүниені жисаң дағы құшақ қалып, ажал тұрар алдыңда тұзақ салып. Өлер болсаң ағайын бауырларың тастайды көрге көміп, үш-ақ буып дейді. Қараңыз, кеттің болды, не қалды? Қараңыз, ұрынба дүние жиып жаманатқа, өлмейтұғын адам бар ма жамағатта? Кеудеңдегі шыбын жан аманат қой, әкеңнің құны бар ма аманатта дейді. Қараңыз, бұл аманат ертең сұралады. Мынаның бәріне жауап береміз. Міне осы жердегі балдар ертең бисмиллахи рахман рахим деп жауап береді. Альхамдулилля. Ал енді аузында бисмилля жоқ несін айтып береді? Бір күні қалш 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 етіп біреу отыр. Ал біз мемлекетті аралап келдім болды екен. Мен академик профессормын дейді. Калиманы білесіз ба десем, калима деген не ол дейді. Оның академик түпай құрсын, ол калимасын білмеген. Қандай академик ол? Калимасын білмеген. Сондықтан ағайындар, міне үшінші келемін, адамнан туысқандық ынтымақ кетеді. Төртінші келемін, әйелдерден ұят кетеді деді, ұят қалмайды деді. Тозаққа кіретін әйелдер саны көп болады деді. Сонда бір әйел, я Расулалла, неге әйелдерді айта бересіз дегенде, ариятун касиятун деді. Киінген жалаңаштар деді. Киінген жалаңаш, қараңыздар. Сондықтан біз қыздарымызға, қызға 40 үйден тыйым деді қазақ. Қайта шапқан жаудан қайтып келген қыз жаман дейді қазақ. Қараңыз, біздің қызымыз екінің бірі звондап, мама мен үйге келе жатырмын. Сондай болып кетті ғой қазір. Еңліктеріміз етегін ашты, қыз жібектеріміз қыздығын ерте ұрлатты, томиристеріміз түнгі клубта түн қатты, ләйлімдеріміз ләйліп кетті қазір. Міне бұл да келіп жатыр ағайын. Осыған сақ болайық. Төртінші, әйелдерден ұят. Екінші топ әйелдер майлатун мумилатун деп тозаққа кіретін. Өзін басқа еркекке қаратқандар, өздері қарағандар, күйеуінің тауып келген жалақысын қанағатсызбаған әйелдер деді. Қараңыз, біздің қатындарымыз басқа қарамақ тұрмақ, барып келіп бетін сүйеді. Анау кім десең, жолдас жігітім ой дейді. Сенің қай жерің еркек, қатыныңды бөтен еркек сүйіп атса. Бұны арабтарда дахиус дейді, доңызбен тең дейді. Міне, төртінші, әйелдерден ұят кетеді деді. Бесінші, келемін деді, байлардан жомарттық кетеді деді. Жомарттық қалмайды деді. Құнанбай бай бабамыз, мен алысқа бармай ақ қояйын, өзінің ауылын асыраған бай еді. О, Меккеден тақия салғызған еді сол бабамыз. Қараңыздар, қазір ондай байлар бар шығар, бірақ аз ағайындар. Пайғамбарымыз саллаллаху хадисінде айтқан екен, қиямет жақындағанда зекетті барып сұрап тартып алатын болады деген. Құдай сақтасын. Оны айтпаса бермейді да. Міне қараңыздар. Субханалла, осы жерде қаншама бала оқып жатыр. Алла разы болсын, көп бауырларымыз қазір түсінді. Келе жатыр осының бәрі. Осыны айта берсек келеміз. Бесінші, байлардан жомарттық кетеді. Не қылады ол бұндай ислами мәулітті тойлап? Ол одан да жын ойнақ қылмай ма? 10 ресторан түседі жын ойнақ, бір мешіт түспейді бірақ. Қараңызда, сондықтан біз ат салсайық ағайындар. Жалғыз имамдар емес, жалғыз османовтар, ишан әулеті емес. Біз сіз болып салсақ, иншалла жұмыла көтерген жүк жеңіл көтерілеміз иншалла. Алтыншы, келемін, кедейлерден қанағат кетеді деді. Қанағат қалмайды деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи мешітте отырғанда бір кедей келді. Я Расулалла, бірдеңе берші деп еді. Расулалла саллаллаху алейхи бір кепкен құрманы берді. Сонда әлгі құрманы алып әлгі кедей, ей, мен ақыр заман пайғамбардан сұрап келгенде бергенің мынау ма деп құрманы лақтырып жіберді. Әттең деді, мынау қанағатсыз болды ғой деді. Мынаны көретін жер ауыр жер болды ғой деді. Артынша бір кедей келіп сұрап еді, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи оған да бір құрма берді. Көзінен бұлақ-бұлақ жас ағып, еңкілдеп жылады. Я Раббым Алла, ақыр заман пайғамбарының қолына маған бір құрманы нәсіп еткен, саған сансыз-сансыз мақтаулар болсын деп жылады. Мынау бай болады деді. Мынау хайыры бар, зекеті бар, бұл дүниені қолына ұстайтын бай болады деді. Міне ағайындар, міне кедейлерден қанағат, оны мен сіздерге айтып берейін. Мынау Меркі ауданының бас имамы 14 жасынан имам болған менің ұстазым сол айтып берді. Ауданда пітір садақадан ақша түсті деді. Сонда мешітте спискі бар еді деді. Спискі, кедейлердің спискісі деді. Сол кедейлерге ұн тараттық деді тегін. Сонда 1 килограмм ұн қазар болып отқан кедейдің айтқан сөзі деді. Қаптың анау қағазын қағып этикеткасын. Хе, мыналарың бірінші сорт қой, высший сорт әкелмейсіздер ме деп айтты деді. Міне кедейлерден қанағат кетеді деді ағайындар. Қараңыздар, бұны мен не үшін айтып отырмын ағайындар? Алла сақтасын, біз құрбан айтта Алматыда бөліп тастайды. Мына пәленше аудан өзінің ауданын кемістерге берсін, кемтарларға, міскіндерге ет берсін дейді. Ет келеді тонна. Сонда очередьте тұрады. Сонда біреуге санның еті түсіп қалады, біреуге қабырға түсіп қалады, біреуге мойын түсіп қалады. Сонда 1 килограмм етке зар болып келген аналарды көрген кезде жағамыз ұстаймыз. Е, оңбаған дейді анау мешіттің қызметкеріне. Сен анаған санын бересің да, маған тегі мойнын бересің дейді ғой. Міне ағайындар. Сондықтан ағайындар, 5-ші, 6-шы кедейлерден қанағат, 7-ші келемін әлімдардан тақуа кетеді деді. Ғалымдарда білім қалмайды деді. Қазір екінің бірі ғалым болып кеткен. Сақалды қояды, балақты кеседі, я болмаса сүннет көйлек киіп алады, бітті пәтуаны бере береді. Анау да харам, анау да бидғат. Міне пәтуаны беретін кісілер енді шығып жатыр. Міне Сансызбай ұстаз, альхамдулилля, Абсаттар ұстаздарымыз жер-жерге барып қазір пәтуа бергеннің арқасында біздің дініміз түзеліп жатыр. Альхамдулилля. 7-ші келемін ғалымдардан тақуа кетеді деді. 8-ші келемін деді, басшылардан әділдік кетеді деді. Әділдік қалмайды деді. Басшылардан әділдік кетеді деді. Қараңыздар ағайындар, кетіп жатыр ол әділдікте. 9-шы келемін Құран кетеді, Құран деді. Құранды құрмет қылмай жатыр қазір мешіттерде. Құран оқылады, бірақ ол тұрып кетеді орнынан. Алла сақтасын. Құран оқылып жатыр, Дұға қылып жатыр. Бір кеше Сансызбай ұстазымыз жақсы айтты бізге. Сансызбай ұстаз өте керемет айтты. Бұрынғы уақытта деді, Мүлк сүресі деді, құптаннан кейін таң намазы Ясин сүресін оқымай біздің қариялар тұрмайтын еді деді. А қазір Құран оқылады, талтайып талтайып дұға қылмайды, бидағат дейді да, ол тұрып кетіп қалады, Алла сақтасын. Міне ағайындар, 9-шы Құран кетеді деді. Мен өзім көрдім, Жезқазғанда істеп жүргенімде бір адвокат сымақ есіктің мынау кілемге Құранды тастап жатып алып газет оқығандай оқып жатыр. Ұстазымыз келіп, не істеп жатсың десе, Құран оқып жатырмын дейді. Адам деді, бұндай оқымайды ғой Құранды деді. Бұл Алланың сөзі ғой десе, дәлелің бар ма дейді. Бұған дәлел керек жоқ деді. Ақыл ойы, парасаты кем мақұлыққа деді, дәлел керек жоқ деді. Бұл Алланың сөзі, сенің атаң мұны кілемнің үстіне жоғарыда ұстаған, арабша жазу көрсе көтеріп қоятын болған, бұл Құран шығар деп. Сен Құранды да құрмет қылмайды, сен қандай адамсың деді. Қараңыз, бір күні мен тастақта отырсам, біреу мына жерге әуретіне қойып қойыпты Құранды. Әуретіне келіп, бауырым, не істеп жатсың, мына Құран ғой десем, бүйтіп көтерді. Мен кетіп бара жатқанмын, жаңадан келгенмін. Қолын шошайтып, мынау кім өзі дейді маған. Мен бұрылып келіп, мен жаман сөз айттым ба бауырым десем, көтердік қой не деп маған міндет қылады да. Ақымақ дедім, бұл Алланың сөзі. Жақында болған оқиға. Талтайып тұрып, Құран оқып отыр да, тұрды да, ортаға қойды мына жерге Құранды. Бір тепті дейді былай. Имам айтып отыр, ары қарай итеріп жіберді дейді Құранды. Сөйтіп намаз оқып жатыр дейді. Мешать етті Құранды, оған бүйтіп итеріп жіберді дейді. Алла сақтасын ағайындар. Құран кетеді, 10-шы келемін, иман кетеді. Сонымен қияметті күтіңіздер деді. Алла тағала бізге Құранды сый қылып берді ағайындар. Біз қайтадан жаңарып жатырмыз, альхамдулилла. Иманымыз күшейіп жатыр иншалла. Осыған берік болсақ, алдыңғы 8-інің барлығы бізде болады иншалла. Бүгін міне осы той ұйымдастырып жатқан Әбжаппар аға, иншалла, Әбсаттар аға, Әбдіғаппар аға, сіздерге Алла разы болсын. Келсек бір марқайып қуанып қайтамыз. Енді сол марқұм Сәдуақас қаридың құдасы да марқұм болып кетті. Сол бейшара осында наурыз айының басында келгенде көзіне жас алып, мен көріп келдім деді. Міне тақуа жерді мен көріп келдім. Бәке деді, қажеке біздің жүргеніміз далбаса екен. Міне тақуа жерлер, мен сол жаққа кетем ау деді. Сөйтіп кетіп еді бейшара. Енді Алла тағаланың баршаларыңызға разылығы болсын. Әуез қойып тыңдағандарыңызға Алланың нұры жаусын. Егеменді еліміздің байрағы күллі дүниеде жалбырасын иншалла. Елімізді басқарып отқан елбасының өмір жасы ұзақ болсын. Елімізді иман, исламмен азиз қылып басқару нәсіп етсін иншалла. Ел басында, дін басында жүрген қайраткерлерге Алла хидаят берсін. Жасасын қазақ елі, жасасын Қазақстан иншалла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.